Şardarada 100'den astam әлем чемпионы турат. Типті бір көшеде, бір көше бойында Құдай қосқан 10 көршінің 5-еуі спорт шебері. Қол күресінен 26 дүркін әлем чемпионы ақштық алпауыт Джон Бірзенгті жеңіп елімізді әлемге танытқан Қыдырғали Оңғарбаев та осы шағалалық Шардара ауданының тумасы. Кіл мықтыларды ата Алташқа әйгілі Арман Қарсыбаев тәрбиелеген. Moldova елінің астанасы Кишинев қаласында өткен әлем чемпионатында Шардара Арм спорт клубының спортшылары 20 алтын, 16 күміс және 4 қола медальді еншіледі. 61 мемлекеттен 1500-ден аса спортшылар қатысқан әлемдік додада жерлестеріміз әнұранымызды 20 рет шырқатты. Қазір таңға оқысының шәкірттерінің осы 2001 жылдан бастап 24-ке дейін 113-ке жуық әлем чемпионы шықты, 113-ке жуық әлем чемпионы. Қазір таңда жаттығатқан балаларымыз Азия кубогына дайындалып отырмыз. Ауданда жергілікті халықты жұмыспен қамту 45%-ға жеткен. Қазақстанды білектің күшімен әлемге танытқан аудан әкімі Арман Қарсыбаевтың бастамасымен биыл 3 бірдей ауылдық округтен дәл осындай спорт алаңшаларын салу жоспарланған. Қазір ауданда 130-ға жуық спорт нысандары бар. Бұл мемлекет басшысы айтқан бұқаралық спортты дамытуға негіз болмақ. Онда негізі 4 облыстық балалар және жасөспірімдер спорт мектебі, 3 спорт клубы бар. Онда 26 түрінен 6,5 мыңға жуық жасөспірімдер спортпен айналысады. Енді осы спортшылардың, балаларымыздың спортпен жүйелі түрде айналысу үшін бізде ауданда 150 спорт ғимараттары бар. Оның ішінде бір стадионымыз, спорт кешені, спорт залдар, тағы да спорт алаңшалары. Былтыр Шардарада ұлттық спорт және өнер клубы ашылды. Аз уақыттың ішінде шәкірттер аударыспақ пен асық атудан үздіктер қатарынан көрінді. Шағалалы өңірден былтыр 127 әлем чемпионы шықты. Биылғы 5 айда 65 өрен алтыннан алқа тағып үлгерді. Инфрақұрылымды дамыту нәтижесінде бұқараны спортпен қамту 45%-ға жеткен. Шардарадан Перизат Биназарқызы, Қанат Жүнісбеков, Диана Әбләзиз, жаңалықтар.